Достар сәлем. Тема урока «Шарт-рай. Условное наклонение». Перед уроком, как всегда, хочу сказать, подписывайтесь на мой канал, чтобы я могла для вас снимать уроки. Если вам нравятся мои уроки, ставьте лайки. Ал енді бастайық. Условное наклонение обозначает действие, являющееся условием для совершения другого действия. В начале предложения может стоять слово «егер», оно переводится «если», но не обязательно, так как условность определяется по суффиксу «са-се». Достар, теперь обратите внимание на таблицу. К корню глагола добавляются суффиксы «са», «се», соблюдая закон сингармонизма. Если слово «твердое» добавляется суффикс «са», если слово «мягкое», то добавляется суффикс «се». Потом идут личные окончания. В первом лице в единственной форме добавляется личное окончание «м». Во множественном числе в первом лице добавляется окончание личное «х». Во втором лице сен, ың добавляется, да, второе лицо. Сендер, множественная форма, простая форма. Ыңдар, ыңдер. Сіз, ыңыз, іңіз. Сіздер, ыңыздар, іңіздер. Ол, олар. В третьем лице личных окончаний нету. Возьмем глагол жазу, писать. Первое лицо мен жазсам. Глагол «жаз», к нему добавляется суффикс «са», потом идет личное окончание. Мен жазсам, если я напишу. Сен жазсаң, если ты напишешь. Сіз жазсаңыз, если вы напишете. Ол жазса, если он или она напишет. Біз жазсақ, если мы напишем. Сендер жазсаңдар, если вы напишете. Сіздер жазсаңыздар, если вы напишете, уважительная форма. Олар жазса, если они напишут. Теперь примеры. Если завтра я рано встану, приду. Егер ертең мен ерте тұрсам, келемін. Егер ертең мен ерте тұрсам, келемін. Если ты устал, отдохни. Егер сен шаршасаң, демала тұр. Егер сен шаршасаң, демала тұр. Если вы пригласите, мы придем. Сіз шақырсаңыз, біз келеміз. Сіз шақырсаңыз, біз келеміз. Если он пойдет, я тоже пойду. Ол барса, мен де барамын. Ол барса, мен де барамын. Эти же примеры, только во множественном числе. Если завтра мы рано встанем, придем. Егер ертең біз ерте тұрсақ, келеміз. Егер ертең біз ерте тұрсақ, келеміз. Если вы устали, отдохните. Егер сендер шаршасаңдар, демала тұрыңдар. Егер сендер шаршасаңдар, демала тұрыңдар. Если вы пригласите, мы придем. Сіздер шақырсаңыздар, біз келеміз. Сіздер шақырсаңыздар, біз келеміз. Если они поедут, мы тоже поедем. Олар барса, біз де барамыз. Олар барса, біз де барамыз. Отрицательная форма условного наклонения образуется с помощью суффиксов ма, ме, ба, бе, па, пе. Если я не прочитаю, не пойму, на казахском будет «егер мен оқымасам, түсінбеймін». К корню глагола «оқы» добавляем суффикс «ма», потом идет
суффикс «са», потом личное окончание. Егер мен оқымасам, түсінбеймін. Если ты не будешь лечиться, не выздоровеешь. Сен емделмесең, жазылмайсың. Сен емделмесең, жазылмайсың. Если вы не приедете в гости, мы обидимся. Сіздер қонаққа келмесеңіздер, біз ренжиміз. Сіздер қонаққа келмесеңіздер, біз ренжиміз. Если они не знают, почему так говорят? Олар білмесе, неге олай айтады? Олар білмесе, неге олай айтады? Достар, теперь задание для вас. Возьмем глагол көру, видеть. Если вы его увидите, передайте привет от меня на казахском. Егер сіз оны көр, вместо точек напишите нужные суффиксы и окончания. Менен сәлем айтыңыз, передайте привет от меня. Подумайте, можете остановить видео. Если вы его увидите, передайте привет от меня. Егер сіз оны көрсеңіз, менен сәлем айтыңыз. Егер сіз оны көрсеңіз, менен сәлем айтыңыз. Следующий глагол қарау, смотреть. Если ты присмотришь за ребенком, я схожу в магазин. Егер сен балаға қара, мен дүкенге барып келемін. Если ты присмотришь за ребенком, я схожу в магазин. Егер сен балаға қарасаң, мен дүкенге барып келемін. Егер сен балаға қарасаң, мен дүкенге барып келемін. Уақыт бар. На казахском языке будет есть время. Уақыты болу тоже переводится есть время, иметь время, да? Например, если у меня нет времени, скажите, сіздің уақытыңыз бол, как мы закончим, отрицательное предложение, айтыңыз. Ответ: завтра у меня есть время, ертең менің уақытым бар. Ертең менің уақытым бар. А также завтра у меня будет время, будет ертең менің уақытым болады. Ертең менің уақытым болады. Если у вас нет времени, скажите, сіздің уақытыңыз болмаса, айтыңыз. Сіздің уақытыңыз болмаса, айтыңыз. Завтра у меня есть время, ертең менің уақытым бар, или же завтра у меня будет время, ертең менің уақытым болады. Следующий глагол асығу, торопиться, спешить. Например, если вы не поспешите, опоздаете на работу, егер сендер асық жұмысқа кешігесіңдер. Второе лицо, множественная форма, простая форма. Если вы не поспешите, опоздаете на работу. Егер сендер асықпасаңдар, жұмысқа кешігесіңдер. Егер сендер асықпасаңдар, жұмысқа кешігесіңдер. Следующий глагол алу, брать, взять. Если вы не возьмете такси, не успеете. Егер сіздер такси ал, отрицательная да форма, үлгермейсіздер. Если вы не возьмете такси, не успеете. Егер сіздер такси алмасаңыздар, үлгермейсіздер. Егер сіздер такси алмасаңыздар, үлгермейсіздер. Ұйықтау, ұйықтау, спать.
Если рано ложусь спать, рано встаю. Егер ерте ұйықта, ерте тұрамын. Если рано ложусь спать, рано встаю. Егер ерте ұйықтасам, ерте тұрамын. Егер ерте ұйықтасам, ерте тұрамын. Достар, надеюсь, этот урок для вас был полезным. Я вам желаю удачи в изучении казахского языка. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.